Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. 12 мамыр халықаралық мейірбикелер күні. Осы бір орта буын медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесін бүгінде әлемнің 141 елі атап өтеді. Ал біздің елде 1992 жылдан тойланып келеді. Дәл осы күні мейірімді медбикелерге ерекше құрмет көрсетіледі. Бұл жолы да солай. Алматыда мамандар бас қосып, алғашқы медико-санитарлық көмек көрсету ісінің деңгейін көтеру мәселесін қозғады. Мейірбикелердің деңгейі мен қоғамдағы орнын жоғарылату жайында ортаға салды. Әр науқастың аяғынан тік тұрып сауап кетуінің 80-90% тікелей мейірбикелерге байланысты. Мұнан бөлек, мейірбике науқас жанының жанашыры болу керек дейді. 30 жылға жоқ мейірбике болып, өзінің қырсырын меңгерген Рыскүл Зұлқар қызы. Қалалық медбике күтім ауруханасында аға медбике қызметін атқаратын маман мұнда негізінен қарттарға қарайды. Күні-түні көзілмей жас медбикелерге білгенін үйретеді. Қыздардың жұмысы деген өте ауыр. Өйткені үлкен кісілердің ойын таба білу, күтім жасай білу, оларға сөйлей білу, сөзіңді түсіндіре білу. Соның барлығын қажет ететін кісілермен жасап келе жатқаныма қуаныштымын. Врач, например, только дәрігер тек науқастың денсаулығын қараса, қалған шаруа медбикелердің мойнында. Күндіз-түні қасыңнан шықпай, тәнің мен жаныңның арашасына айналады. Жұмыстарына ризамын. Сондықтан да мұндағы емделушілер атынан мен мейірбикелерге алғысымды білдіремін. Алматыда қазір 16 мыңнан аса әртүрлі бағыттағы медицина қызметкерлер жұмыс істейді. Соның 11 мыңы мейірбикелер. Әрбірі өз жұмысын адал атқарып, халық денсаулығының жақсаруына үлес қосуда. Осының айғағы биыл Алматыдағы медицина қызметінің сапасы 7-ші орынға шықты. Егер дүние жүзінде медбикелердің рөлі өте жоғары және бүкіл денсаулық сақтау саласындағы жұмыстың 70% медбикелер көтеретін болса, біздің елімізде де сол өте дамыған елдердің стандартына жеткіміз келеді, сол жөнінде көп шаралар жүргізіліп жатыр. Мейірбикелердің кәсіби мерекесі мегаполисте салтанатты кешпен басталды. Алдымен медбикелер жайлы деректі фильм көрсетіліп, мұнан соң адал еңбегімен елге танылып, шипалы қолмен талай жанның сауығына септігін тезген 21 жан марапатталды. Десек те, таза еңбегін науқас қана түсінетін мейірбикелердің көкейтесті мәселелері де жоқ емес. Жалақы мардымсыз тізбектеліп кете береді. Осындай түйткілді сан сауал ертеңгі халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияда талқыланады. Жайзра Исаева, Ержан Жаңбырбаев, ұлттық арна.